Саламатсыздар ма студенттер, бүгінгі дәрістің тақырыбы әдістер мен сұрақтар. Бұл тақырыпқа 2 сағат арналған, сондықтан 5-6 дәрісіміз осы тақырыптар аясында болады. Енді тақырып дәріс барысында кездесетін кілттік сөздерге тоқталып өтейік. Кейс құралдар, визионет технологиялар, кейс жүйелер, өмірлік цикл деген сосын. Жоспары, мына 5 жоспарды қамтиды, бірақ 6-7 болғанына, 5-6 лекция болғаннан кейін ең бірінші кейс құралдарын жіктелуі мен объектіге бағытталған кейс жүйелеріне тоқталатын боламыз. Енді кейс құралдары дегеніміз, кейс құралдары талдау, талаптарды қалыптастыру, қолданбалы және мәліметтер қорын жобалау, кодты генерациялау, тестілеу, сапаны қамтамасыз ету, конфигурацияны және жобаны басқару сияқты ақпараттық жүйелерді сүйемелдеу, құру үрдістерін қолдайтын программалар болып есептелінеді. Сондықтан кейс құралдары жай мәліметтер қорын жобалау тапсырмаларынан ғана емес, өте үлкен көлемдегі тапсырмаларды шешуге мүмкіндік береді. Кейс жүйесі, Delphi жүйесі де кейс типіне жатады, өйткені қолданбалы жүйеге асыруды автоматтандыруға мүмкіндік береді. Кейс құралдары талдау, талаптарды қалыптастыру, қолданбалы және мәліметтер қорын жобалау, тестілеу, сапаны қамтамасыз ету, конфигурацияны және жобаны басқару сияқты ақпараттық жүйелерді сүйемелдеу және құру үрдістерін қолдайтын программалар. Кейс құралдары жай мәліметтер қорын жобалау тапсырмаларын ғана емес, өте үлкен тапсырмаларды шешуге мүмкіндік береді. Енді кейс жүйесін кейс құралдар жиынтығы ретінде анықтауға болады. Мәліметтер қорын жүзеге асыру үшін қолданылатын кейс құралдардың жіктелуі төмендегідей кезеңдерге бөлінеді. Бірінші, өмірлік цикл кезеңдерін бағындыру. Екінші, функционалдық. Үшінші, қолданылатын үлгілер типі. Төртінші, мәліметтер қорын басқару жүйесі мен тәуелсіздік деңгейі. Соңғысы платформа. Бұл кейс құралдар жиынтығы ретінде жіктелуі. Өмірлік цикл кезеңдеріне бағыну бойынша кейс жүйесін келесі негізгі типтерін атап кетуге болады. Алғашқысы жобалық спецификаларды қолдайтын және қамтамасыз ететін талдау мен жобалау жүйелері. Мысалы, Range Train Builder, сосын ProIDN деген сияқты технологиялар. Екінші, негізгі мәліметтер қорын басқару жүйелері үшін мәліметтерді үлгілеу және мәліметтер қорының сызбасын жасауды қамтамасыз ететін мәліметтер қорын жобалау жүйелері. Оған Erwin, S-Designer, Database Designer сияқты кейс топтары жатады. Қолданбаны жасау жүйелері, мысалы, Uniface, Jam, Power, Development, SQL, Delphi, Borland сияқты келесі өнімдерді жатқызамыз. Функционалдық толықтық бойынша кейс жүйелері шартты түрде төмендегідей топтарға бөлінеді. Алдымен өмірлік циклдың бір немесе бірнеше кезеңдеріндегі жекелеген есептерді шығаруға арналған жүйелер, мана айтып кеткендей, алдында Erwin деді, S-Designer деді, кейс деді, сосын екіншісі ақпараттық жүйенің барлық өмірлік циклін қолдайтын интегралдық жүйелер, яғни біріктірілген жүйелер. Оның нелері төменде көрсетілген. Келесі бойынша, енді қолданылатын үлгілер типі бойынша кейс жүйелері үш түрге бөлінеді. Қолданылатын үлгілер бойынша құрылымдық, объектіге бағытталған және комбинарлық немесе аралас деп аталуға да болады. Комбинация аралас деп те айтуға болады. Бірінші, құрылымдық және модульдік программалар сияқты құрылымдық талдау және синтездеу әдістері негіздеріне негізделген құрылымдық кейс жүйелер пайда болады. Содан кейін барып объектіге бағытталған жүйелері пайда болды. Объектіге бағытталған кейс жүйелері дейтін болса, ол объектіге бағытталған кейс жүйелері 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарынан бастап кең тарала бастады. Олар өңдеу мерзімін қысқартуға, сонымен қатар ақпараттық жүйенің функционалдық тиімділігін
ақпараттық жүйенің сенімділігін жоғарылатуға мүмкіндік туғызсын. Объектіге бағытталған кейс жүйелерін салдару, rational rules және object chain есептелінеді. Комбинарлық немесе аралас кейс жүйелері бір уақытта құрылымдық және объектіге бағытталған программалауды қолдайды, оған Oracle-ды жатқызуға болады. Мәліметтер қорын басқару жүйелерінен тәуелсіздік деңгейі бойынша кейс жүйелері екі топқа бөлінеді. Тәуелсіз екінші мәліметтер қорын басқару жүйесіне орнатылған жүйелер бол. Осы екі топ бойынша тоқталатын болсақ, тәуелсіз кейс жүйелері нақты мәліметтер базасының құрамына кірмейтін автономдық жүйелер түрінде жеткізіледі. Әдетте олар осы OGBC интерфейсі арқылы мәліметтер қорының бірнеше форматын қолдайды. Тәуелсіз жүйелер қатарына S-Designer, Erwin, Silverian технологияларын жатқызамыз. Мәліметтер қорын басқару жүйесінде орнатылған кейс жүйелері әдетте мәліметтер қорының форматын қолдайды. Сондықтан оның құрамына Oracle құрамына енетін орнатылған жүйелері мысалы болады. Платформа компьютерде және операциялық жүйені анықтайды. Delphi-дің көмегімен қолданбалы және мәліметтер қорын жасау кезінде қолданатын кейс құралдарын атап кететін болсақ, онда ол біреуі модель Make дейді. Ол сол Delphi 7-ден бері жеткізілетін өнім. Delphi-дің құрамының дестілеріне және кластарына жасауға мүмкіндік етеді. Сонымен қатар Delphi-дің генерациялық кодына бағытталған кейс құралы болып саналады. Кластар және олардың мүшелері арасында қатынас сақтауға, қызмет көрсетуге, OML диаграммаларды қолдануға мүмкіндік туғызады. Басқа генераторлар кодымен салыстырғанда бұның артықшылығы күрделі жобаларды іске асыруға мүмкіндік береді. Келесі тағы біреуіне тоқталып кететін болсақ, Data Model Designer ол мәліметтер қорын парадокс форматындағы кестелермен жобалауға мүмкіндік береді. Программа ыңғайлы және көркем интерфейсті қамтамасыз етеді. Мәліметтер қорының құрылымы сонымен қатар кестелер арасындағы байланыстарды графикалық түрде бейнелейді. Соңғысы енді қазір тәуелсіз өнім, ол DBS парадокс және интерфейс форматында кестелермен мәліметтер қорын жобалауға негізделген. Көрсетілген форматтар Delphi үшін жақын болып табылады. Әдетте бұл программа ақпараттық жүйені жасау кезінде қолданылады. Қазіргі енді заманғы автоматтандырылған басқару жүйелерінің күрделінің жоғарылауы және оған қойылатын талаптардың өсуі өмірлік циклдың барлық уақытында ақпараттық жүйені құруды, оны сүйемелдеуді, тиімді технологияларды қолдануға негізделген. Яғни сүйемелдеуде, тиімді технологияларды қолдану негізделген. Ақпараттық жүйелерді дайындау әдістемесіне сәйкес және инструменталды құралдар кешеніне негізделген, сонымен қатар ақпараттық жүйелерді толық өмірлік цикл немесе оның негізгі кезеңдерін қолдауға бағытталған мұндай технологиялар осы кейс технологиялар және кейс құралдар деген атауға ие болды. Ақпараттық жүйенің жобасын жүзеге асыру үшін толық және қарама-қайшылықсыз функционалдық және басқару жүйелерінің ақпараттық үлгілері құрылуы тиіс. Атап өткен алдыңғы үлгілердің жинақталған тәжірибесі бұл логикалық күрделі, қиын және ұзақ мерзімді жұмыс жоғары білікті мамандарды қажет ететіндігін көрсетеді. Сондықтан кейс технологияларын құруда осындай талаптар қойылады. Енді дәріс аясында соңында бекіту сұрақтарын ұсынамыз. Бірінші, кейс құралдар дегеніміз не? Кейс құралдарының жіктелуі деген сұрақтарға жауап берсеңдер. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.